Әр шетелдік жұмысшы үшін пара алды деген күдік келінген шенеунік жазадан босатылды. Атырау облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысына қатысты сот үкімі осындай үкім шығарды. Ал прокурор сұраған жаза қандай? Толығырақ бейнематериалда. Серік Қамидоллаға алғашында тағылған пара алу алаяқтық фактілері тергеуде дәлелденбеген. Сотқа іс қылмыстық кодекстің қызметін теріс пайдалану бабымен жіберілген. Оның кінәсі қандай? Кінәсін мойындады дегені, жалпы халық келіп мұқтаждарға көмектесем деген адамдар осы арқылы көмектескен ғой. Соны алудың өзі қылмыс деп есептеледі ғой жалпы қылмыстық кодекс бойынша. Соны мен мойындадым деп болды. Шенеунік сотта бұл күнәсін толық мойындапты. Прокурор оған өмір бойына мемлекеттік қызметтен шеттетілу және 3 миллион теңгеге жуық айыппұл салу жазасын сұрады. Алайда судья жеңіл жаза қолданған. Оған түрткі болған не? Жас балалардың бар екен, өте қызы бар екен, сол сияқты осыған дейін өзінің қызметін адал атқарып келген, көптеген мұқтаж адамдарға көмектескен, әлде де оларға көмектесуге дайын екенін көрсетіп, өзінің шынайы осы әрекетіне өкініп тұрған байқатты. Осыны негізге алып сот қылмыс кодексінің 65-ші бабының 1-ші бөлігінде көрсетілгендей, сыбайлас жемқорлық қылмысты бірінші рет жасаған тұлға егер шынайы өкінетін болса, оны тек қана сот қылмыстық жауаптылықтан босатылады деген заңды басшылық қалып, осы қылмыс кодексінің 65-ші бабымен қылмыстық жауаптылықтан босатылды. Мемлекеттік қызметші күдікке іліккеннен бастап оны халық жаппай қолдады. Бұл күні де сот алдына жиналғандар көп және үкімнен кейінгі толғаныстарын білдірді. Мы верили, что Серік Қамидолла честный гражданин. Біз Серік Қамидолланың адал азамат екеніне сендік. Бұл бастысы және өзін дәлелдеп шықты. Ол нағыз азамат болып қалды. Жұмыс орнында қалама жоқ па білмеймін, бірақ біз онымен біргеміз. Қолдау білдірген халыққа Серік Қамидолланың да алғысы шексіз болды. Соттан кейін арнаға сұхбат берген болатын. Мен қаншама адамға жақсылық жасадым. Кей адамдар болады. Оның жағдайы жақсы ғой, неге бердің дейтін. Бірақ оның бір тағдыры бар. Мен сол үшін бердім. Оның тағдырын мен ешкімге айтпадым. Мен қаншама жақсылық жасасам да, бер жағындағысы мен көбін айтпай жүрдім. Міне, Алла Тағала мені мынандай бір сынаққа келді. Сол сынақта менің не істегенімді, қай жерге барып мола қазғанымды, қай жерге барып жетім жесірді көмгеніме дейін әлеуметтік желіде жар салып жаза бастады. Мен арқылы сіздерге жеткізейін деп, халықпен қалай жұмыс жасау керек, халықпен қалай болу керек, халықтан қашпауымыз керегін, халықтың қасында болуымыз керегін. Осылайша қоғамдық резонанс тудырған іс 20 күнге жетпей аяқталды. Алайда сот үкімі әлі күшіне енбеді. Қарсы тарап апелляциялық шағым түсіре алады. Айта кетейік, шенеунік арбаға тағылған баладан еңкейген жалғыз басты қарияға дейін көмек көрсеткен. Оны қолдаушылар Серік Қамидолла жемқор емес деп шырылдап судьяны да қоршап алған еді. Аслан Женіс, Эльмира Рахмешова, Айбек Байзақов, ТДК 42 телеарнасы, Атыраудан.